Сәлем достар, бүгін біз француз круассанын пісіретін боламыз. Өте жұмсақ, қатпарлы болып піседі, өте дәмді болады. Ішіне әртүрлі начинка салып пісіруге болады. Ыдысымызға 1 стакан жылы сүт, одан кейін 1 стакан жылы су құямыз. Жарты шай қасық тұз, тәтті болсын десеңіз 2 үлкен ас қасық қант саламыз. Одан соң 10 грамм дрожж салып араластырып, бетін жауып 5-10 минутқа қойып қоямыз. 5-10 минуттан кейін бетінде қалқып шығады. Дайын деген сөз. Араластырып жіберіп, ұн салмай тұрып, бірінші 2 үлкен ас қасықпен сұйық май қосамыз. Одан соң 2 жұмыртқа, 1 жұмыртқаның сарысын алып қаламыз. Круассанның, яғни бетіне жағуға алып қоямыз. Енді ұнымызды салып, қамыр дайындаймыз. Өте жұмсақ қамыр дайын болады. Міне қамырымыз дайын болды. Енді үлкенірек ыдысқа салып, көтерілген тосамыз 1 сағаттай. Міне көтерілді, күшті болып көтерілді. Енді осыны 10 бөлікке немесе 12 бөлікке бөліп аламыз. Менде 12 бөлік шықты. 1 бөлігін қызыл түске бояймыз. Қызыл түс кондитерлік дүкенде сатылады. Жаңағы 1 бөлігін алып, бояп шығамыз. Одан соң бүкіл 11 бөлікті домалақ қылдырып, жайып аламыз. 3 мм-дей қатты қалың емес қылдырып, жаямыз. Бүкілін жайып болғаннан соң, сары маймен бетіне қатты қалың қылдырмай, бүкіл бөліктің беттеріне жағып шығамыз. Осы бөліктің үстіне жаңағы домалақ 1 бөлікті саламызды, тағы да үстінен жағып шығамыз. Одан соң тағы бөлік салып, тағы үстінен маймен жағып шығамыз. Үстіп қайталана береді. Бүкіл 12 бөлікті үстіп салып шығасыздар. Ең үстіне жаңағы қызыл түсті бөлікті саламыз. Мінекей қып-қызыл әдемі түс. Осы бөлік ең үстіне салып жаямыз. Одан соң бөліп шығамыз, 3 бұрыш қылдырып. Шетінен кесіп аламыз. Одан соң осылай ораймыз. Ішіне начинкалар салуға болады. Джем болсын, вареная сгущенка, мен қарақат вареньясын салдым, және де вареная сгущенка салдым. Міне бүкілін салып шықтым. Енді осыны 180-200 градуста 35-40 минут пісіріп аламыз. Мінекей дайын болды. Қант ұнтағын сеуіп шықтым үстінен. Өте әдемі, өте күшті болып шықты. Міне өте жұмсақ, өте қатпарлы болып шықты. Ішінде вареная сгущенка мен начинка.
жасап көріңіздер.